Жаңа туған нәрестелердің физиологиялық рефлекстерін анықтау. Қолын стандартқа сай жуды. Пациентке өзін таныстырды. Сәлеметсіз бе? Мен Асылбекова Гүлмира Тынысбековна. Пациентке процедураны түсіндірді. Мен қазір сіздің балаңыздың физиологиялық рефлекстерін анықтаймын. Пациенттен процедураны жасауға келісім алды. Сіз рұқсатыңызды бересіз бе? Алақан ауыз рефлексі. Ол үшін дәрігер баланы қолына алды. Орнықты орналастырып алып баланы оң қолының үлкен бармағымен баланың алақанның бас бармақ тенорының тұсын басты. Сол кезде бала аузын ашып, басын шамалы төменге еңкейтті. Қабу рефлексі. Дәрігер сұқ саусағымен баланың аузынан қапты. Бала жауап ретінде аузын түртітті. Іздеу рефлексі. Дәрігер сұқ саусағымен баланың аузының еріннің тұсынан ерінге тигізбей аздап сипады. Бұған жауап ретінде бала басын бұрып, сол жаққа қарай аузын ашты. Сору рефлексі. Дәрігер емізікті алып, баланың аузына салды. Жауап ретінде бала емізікті сора бастады. Маро рефлексі. Маро рефлексін тексеру үшін дәрігер баланың бас тұсының 10-15 см қашықтықта екі алақанымен үстелді ұрды. Бұған жауап ретінде бала бірінші кезеңде қолын жазып, екінші кезеңде қолды қайта жиырды. Маро рефлексін екі түрде анықтауға болады. Екінші түрі баланы жоғарыдан төмен түсіргенде, бірінші кезеңде бала қолын жазып, екінші кезеңде қайта жиырып алды. Тіреу рефлексі. Ол үшін дәрігер баланы қолтық астынан жоғары көтерген кезде бала аяғын жиырды. Қайта төмен түсірген кезде аздап жиыру, тізесін жиырып тұрып, бала аяғын столға жақсы тіреді. Бойын тіке жинап алды. Автоматты жүру рефлексі. Баланы осы тіреу қалпында арқа тұсынан қолтық астынан ұстаған кезде, басын сәл алға қарай еңкейткенде, бала автоматты түрде қадам жасады. Ұстау рефлексі. Баланы жатқызып, дәрігер екі алақанына үлкен бармағын бергенде, бала қатты ұстады, қапсырып. Одан сол қалыпта баланы көтергенде, бала Робинсон қалпын көрсетті. Ембектеу рефлексі, бауыр рефлексі. Ол үшін баланы үстелге ішімен жатқызып, орнықтып, басын бір шетке бөріп, оң қолымен аяқтың тұсын тіреді. Сонда бала аяққа тіреліп жауап берді. Ембектеп жауап берді. Бабинский рефлексі. Бабинский рефлексін тексеру мақсатында дәрігер үлкен бармақпенен баланың табанынан сырттан үлкен бармаққа қарай штрихты қимыл жасады. Бала жауап ретінде үлкен бармағын ішке қарай, қалған кіші бармағын ішке қарай, үлкен бармақты сыртқа қарай бұрды және желпуіш тәрізді саусақ арасын ашты. Бұл рефлекс екі табанда бірдей тексеріледі. Кернинг рефлексі. Ол үшін дәрігер баланың аяғын тізе буында және жамбас буында бүкті.
қайтып жазған кезде аяқ жазылмайды. ПРС рефлексі. ПРС рефлексін тексеру мақсатында баланы ішіне қолға ұстап тұрып, сұқ саусақпен құйымшақтан омыртқа бойымен жоғары қарай жүргізеді. Бұған жауап ретінде бала сыртқа қарай иіліп, басын шалқайтып, дәрет сындырады, еріксіз. Және қатты дауыс шығару мүмкін.